бүгін жұлдыздар жиналған жиындамын. Талай атақтының шашын сәндеп жүрген танымал хейр стилист, белгілі режиссердің жан жары, көп балалана Дива Боннидің туған күні. Тусовка негізі 7-де басталуы керек еді. Уақытылы келген пунктуальны қазақтардың бірі Дидар Кәден. Негізі white party ғой. Аппақ костюм қайда, киім қайда? Негізі келген ниет ақ қой. Пейіл ақ, костюмге байланысты деп өзім ойламадым. Но біріншіден, екіншіден Бонни өзі қолқа салды, бүгінгі кешті жүргізіп берісің бе деп. Сол үшін мен барлығы ақ болған кезде арасында бір көрініп жүрейін деп ерекше бүгін костюм шалбармен келдім. Жүзге тарта танымалдың басын қосқан жиынға мерекенің иесі Дива Боннидің өзі кешігіп келді. Бонни, сәлем, туған күнің құтты болсын, көңіл күйің қалай? Саламатсыздар ма, өте керемет, көңіл күй ашы. Нешеге толып жатырсың деп сұрауға ұялып тұрмын, бірақ 30 көріп тұрмын. 30-ға толып жатырмыз, юбилей. Негізі күшті етіп бастап жатырмыз 30-ға толған жасымды. Енді алай бұрса керемет болатын шығар деп ойлаймын. Бүгін енді жұлдыз жауған күн, талай ұстатпайтын жұлдыздардың бәрі осында жүр. Бастарын қалай біріктірдің? Енді өйткені ол менің туған күнім ғой. Менің туған күнімді өткізіп алу это невозможно. Кому говорю, все должны прийти. Белгілі режиссер Бонияның жары Жеңісхан Момышев шараға қатты дайындалғанын айтады. Тосын сый бұнымен бітпейді, жағдай сәл тұрақталған соң шетелге жолдама әперемін дейді. Сәлем Жеңісхан, мереке құтты болсын, көңілген қалай? Көңілгейміз тамаша, бүгін жолдастарымыз бәрін жинап, бас қосып, бос жақсы мероприятиені өткізіп жатырмыз. Бір екі апта көлемінде дайындалдық, басында сол Бонияға white party жасайық дедік, ақпен. Шарада Қазақстанға танымал талай атақты төбе көрсетті, солардың бірі Айнұр Ілиясова. Біздің қасымызда енді қашанда стильный болып жүретін, үш баланың мамасы кім айтады, ұзақ таңдадыңыз ба white стильді? White стильді, өзі бір күшкеде бұрыннан келе жатқан 7 жыл болды ғой деймін мына көйлекке. Шын, на костюмге 7 жыл болып қалды ғой, 6 жыл болды точно. Соны ойландым да, соны кидім енді. Дива Боннимен қай уақыттан бері, қанша уақыттан бері таныссыз, қалай таныстыңыз? Өтірік айтпасам, бір 8 жылдай болып қалды ғой деймін. Дудуман бағдарламасында танысқан болатын біз ол кезде. Дива Бонни маған күшті-күшті прическалар жасап, күшті-күшті образдар жасап, таң қалдырған біз публиканы. Кешке келген қонақтардың көбі сыйлықтарын конвертке түйіп әкелгендерін айтады. Солардың бірі белгілі стилист Ақбөпе Әбдіраш. Бүгінгі кешке қандай сыйлықпен келдің? Ақбөпе болмаса. Ақша ғой. Жасыл ма? Жасыл. Қайдан таптың, ешкім таппай жүр ғой оны. Жасыл, жасыл бізде де бар ғой ақша. 200 теңге де. Міне жұлдыз тусовка дәл осылай көңілді өтеді, ал біз түсірілімді аяқтап туған күн тойлайық.